Жамбыл облысында құрылысы 4 жылға созылған Райыс каналы бұйыл аяқталады. 8 шақырымдық су арнасы Жамбыл ауданындағы 3000 гектарды тіршілік нәрімен қамтуы тиіс болатын. Дихандар ескі су арнасының ені 4 метр болғанын айтады. Десе де, жаңа жоба бойынша ол 2 есе қысқарып қалған. Енді секундына 3 текше метр су өтетін каналға су сыймай, далаға ағып жатыр. Әрі қоршаулары да құлап қалған. Салдарынан 200-ге жуық қожалық иесі егістігімізге су жетпеді деп шағымданып жатыр. Ал жергілікті билік құрылыстың созылып кеткенін мойындайды. Жауапты мамандар суару маусымы аяқталысымен құрылыс жұмыстарына кіріспек. Өзекті мәселе жыл аяғына дейін шешілуі тиіс. Сметаның дұрыс болмауына байланысты, пандемияның кезіндегі әсері болғанына байланысты тағы да бір жылға ұзартты. Ол жұмыстарды бүгінгі күнге 82%-ға аяқтады. Биыл жылдың аяғымен толыққанды жұмыстарды жүргізуге дайын.